Өткен аптада қаламыздағы тынымбақтар қатары тағы да бір жаңа тынымбақпен толықты. Бірақ бұл тынымбақтың бір ерекшелігі әдеттегіде мемлекеттің қаржысына емес өлкеміздегі еріктілер мен жеке кәсіпкерлердің қол ұшын берумен салыныпты. Қаламыздағы Құрманғазы көшесі бойындағы 104-ші үйдің ауласынан салынған саябақтың салтанатты ашылуына бір қатар қалалық басқару органдары да басшылары барып қатысып, бұндай игі шараларға қалалықтарды көптеп атсалысуға шақырды. Өткен жылдың аяғында осына орыннан халық тынығатын саябақ салуға бел буған, бар жоғы 8-ақ студенттен құрылған сана даму орталығына ойлаған ізгі амалдарын іске асыратын жол табылды да. Тынымбақ тұрғызуға қалталылардан қаржы жинауға ұйғарған белсенділердің қолына нәтижесінде 1 миллионның мөлшерінде қаражат жиналған. Ал тынымбақтың қалған қажетті құрал жабдықтарын жомартта жанашыр жандар сыйлаған. Мы сами строили этот сквер. Бұл тынымбақты біз өз қолымызбен тұрғыздық десек те болады. Әрине, біздер ауыр құрылыс жұмыстарына жұмысшы жалдадық. Бірақ теректі, гүлді өз қолымызбен отырғыздық. Аяқтай жүріп ақша жинадық. Бізді қолдаған, көмектерін аямаған жандарға алғысымыз шексіз. Тынымбақ тұрғызуға осына орынның таңдалуына себеп тұрғындардың айтуынша бұл жерде бұрындары саябақ болса керек. Күтімсіз қалған алаңды орынды пайдалана білген мамандар мен шаһарымыздың еріктілері ендігі тынымбақтың күтімге алынуын, қадағалануын қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына табыстап берді. Бізге осындай саябақ салып берген жандарға тұрғындар атынан рахметімді айтамын. Біздер тұрғындардың қуанышы үшін құрақ ұшып жүрген жандардың істеріне табыс тілейміз. Орындықтары осындай орнықты да әдемі. Жалпы тынымбақтың салынғаны біз үшін өте тәуір болды. Еріктілер өз еңбектерімен жабдықтаған алғашқы тынымбақтарының атауын сүйікті әлем деп атады. Енді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қарауындағы демалыс алаңына теректер отырғызылып, гүлдер егіліп, қажетті құрылғылар орнатылады. Жандос Хамза, Мәрлен Есқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыркек телеарнасы.